Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын, яғни бізде 101 және 102-ші беттерді талқылайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көреміз және де каналға тіркеліп аламыз. 7-ші жаттығу exercise 7 choose the correct item. Дұрыс вариантты белгілеуіміз керек. Біріншісі swimming is a great way to get fit. Жүзу арықтауға арналған керемет жол дейді, я. Lucy can dance very well. Lucy керемет билей алады дейді. Diving in the sea is really exciting. Climbing can be dangerous. Evan can't sail, but he is very good at skiing. Can you play volleyball? Деп осылай сөйлемдерді мына сөздермен толықтырып шығамыз. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 read the theory box. Яғни бұл ереже боксын оқимыз, я. We use the with uncountable and uncountable nouns when we mention the noun for a second time or the noun is already known. Яғни біз өткен сабақтарда және де n артикльдерін өттік, я. Яғни біз n артикльдерін белгісіздік жағдайында қолданамыз. Яғни ол артикльдерді зат есімді бірінші рет, бірінші сөйлемде айтқан кезде біз n артиклін қолданамыз. Яғни мына жерде мысал келтірген I have a dog дейді. Менде ит бар дейді, я. Енді dog дегеніміз бұл бізде зат есім мен деген артикль қолданып тұр. Бұл жерде n-ің қолданылу себебі ит жайында бірінші рет айтып тұр, я. Енді дәл сол ит жайында екінші сөйлемде айтайын деп тұр. The dog's name is Spike дейді. Иттің аты Spike дейді. Уже бұл жерде белгілі қандай ит екені, я. Уже екінші сөйлемде дәл сол зат есімді қолданатын болсаңдар, the деген белгілік артиклін қолданады екенсіңдер. He likes running in the park. Ол паркте жүгіргенді жақсы көреді дейді. Келесі, we don't use an article, zero article with nouns in the plural and the countable nouns. Zero article деген бар, яғни бұл нөлдік артикль, яғни бұл мүлде жоқ деген сөз. Артикль қолданылмайды деген сөз. Оны біз көпше түрде және де саналмайтын зат есімдермен қолданамыз. Мысалға, I have cats дейді. Бұл жерде ешқандай да артикль жоқ, яғни бұл жерде zero артикль болып тұр. Себебі cats дегеніміз бұл мысықтар көпше түрде, я. Біз жаңа айтты көпше түрде және саналмайтын зат есімдермен біз артикль қолданбаймыз. Енді дәл солай ары қарай оқып аламыз. Келесі 9-ші жаттығу exercise 9 fill in a, n, the or zero article. Бұл жерде біз a, n, the және де артикль қолданылмайтын жерлерді толықтырып шығуымыз керек. Енді бірінші my dad works in an office. Менің әкем офисте жұмыс жасайды дейді. But he plays rugby. Ол рагби ойнайды at the weekend. Демалыста. Келесі FC Kairat is one of the most famous football teams in Almaty, Kazakhstan. Бұл жерде ешқандай артикль қолданбаймыз, яғни zero артикль болады. He wants to swim across the Ural River. It flows through Russia and Kazakhstan. Бұл жерде де біріншісінде the қоямыз, одан кейін ешқандай артикль қолданылмайды екен. Келесі 4-ші I am going to a football match in the UK. My favorite is playing against an English football team. Деп осылай артикльдермен толықтырып шығамыз оқушылар. Келесі 10-ші жаттығу exercise 10 read the grammar box. Граммар, яғни грамматикалық боксты оқы дейді. Affirmative, negative, can деген бізде can дегеніміз бұл істей алу дегені білдіреді. Болымды сөйлемдерде can болады, егер болымсыз сөйлем болса, онда ол cannot, яғни can't болады. Мысалы, мен өлең айта аламын, I can sing. Ал егер мен өлең айта алмаймын дейтін болсақ, I can't sing болады. Сұраулы сөйлемде саған кезде can дегеніміз есімдіктің немесе адамның есімнің алдына шығады, сонда can you sing? Сен өлең айта аласың ба? Yes, I can. No, I can't. Деп осы ережені түсіндірдік, я. Келесі 11-ші жаттығу exercise 11 ask and answer as in the example. Енді бұл жерде мысалға қарап сөйлемдер құрастыруымыз керек сурет бойынша. Біріншісіне can you ride a bike дейді. Сен велосипед айдай аласың ба дейді. Yes, I can. Мен айдай аламын. Can you dance? Сен билей аласың ба? No, I can't. Дәл сол секілді мысал ретінде жазамыз. Can you drive a car? Сен машина айдалай аласың ба? No, I can't. Жоқ.
Can you jump? Сен секіре аласың ба? Yes, I can. Can you play the guitar? Дәл осылай оқушылар жазып шыға саламыз осы берілген тапсырманы. Келесі 102-ші бет, бірінші жаттығу, exercise 1. Do you play sport? Сен спортпен айналысасың ба дейді. Which sport is your favorite? Қандай спорт сенің сүйікті спортың дейді, иә? Мына жаттығуды жазып алсақ, келесі жаттығуға назар аударамыз. Yes, I play sport. Я мен спортты жақсы көремін. Basketball is my favorite. Баскетбол менің сүйікті спортым. No, I don't play much sport. Деп осылай жазып аламыз. Келесі екінші жаттығу reading, оқылым екен, иә? Look at the picture in the text. Текстегі суреттегі қара дейді. Which sports do they show? Сен қандай спортты көріп тұрсың дейді. Do you play any of the sports? Сен осы спорттардың бірімен айналысасың ба дейді. Tell your partner. Досыңа айтып бер дейді. Sports in Kazakhstan. Қазақстандағы спорт түрлері cycling, boxing, football. Осы үш спорт жайында айтылған екен, иә? Енді the pictures show cycling, boxing and the football. I play football and go cycling деп мысал ретінде жаздым. Келесі үшінші жаттығу, which sport makes Kazakhstan most famous in the world? Listen to and read the text to find out. Тексті бөліп оқуға болады осы тапсырмада. The sport that makes Kazakhstan world famous is boxing. Деп мысал ретінде жаздым. Келесі төртінші жаттығу, exercise 4. Read the text and complete the sentences. Тексті оқы және де сөйлемдерді толықтыр дейді. Answer the question. Содан соң сұрақтарға жауап бер дейді. Енді Алик Земляков is from Petropavl, Kazakhstan. The Astana Arlans sign is a wolf. The captain of the football team, Kairat, is Baujan Islamkhan. Why do Pro Astana wear blue and yellow clothes? They are the colors of the flag of Kazakhstan. Why do people call Gennady Golovkin the knockout king? Because he is a great boxer and never looks a fight. Деп жауап берсек болады екен. Осымен оқушылар бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.